Altın Dombra'nın iyileri Rüstem Kayırtay'ılı Almat'a önер teatrı Cumhuriyet'teki Arata Destede Önер Mektebi'nin direktörü Bircan Baytuğ. Şabıttı şalkıtayın şalkar kılıp Assalamualeykum batıstan el Hanға tuğra baradın balpan жүріп Tügel жырлап кетейін үш жүзімді Жырымды үзілмейтін арқан қылып Құдай өзі жаратқан халықпыз ғой Қазақтың даласына тау-тау қылып Қолына қауға беріп малға қой деп Ұлы жүзді жаратқан дархан қылып Қолына қалам беріп дауға қояр омыртқалы орта жүз ортан жілік Қолына найза беріп жауға қой деп кіші жүзді жаратқан тарпан қылып ақынының тілінен бал қандырып батырының қолынан қан тандырып бұл елдің қайсарлығы әлі күнге әлемді келе жатыр аңтан қылып Алталаштың қорғаны болады деп әлімдерді жаратқан алтау қылып жеті жұрттың тірегі болады деп жеті руға артады әр таңды үміт 12 ата байұлы атқа қонса дүниені кетеді талқан қылып қысқасы кіші жүзді берген құдай қазақтың даласына қалқан қылып ай өмірде біреулерге өлең керек ал енді біреулерге көген керек ақшасын шашып жүрген байлар аз ба оларға құратақ пен бедел керек той жасаса шетелден ән шалдырып тек солардың өнерін өнері көреді нағыз өнер қазақтың айтысы ғой сөзімнің дәлелі осы көрермен еді Хасановтар секілді қазақ азау кемел адам тегінен кемел келеді жиғанын жын ойнаққа шашып төкпей деп отыр енді айтысқа берем көмек ұлт тойлар азаматтар міне осылай төлесе төлөнерге төлеу керек әкелерін ардақтап айтыс берсе алғыстан басқаларға не деу керек жүгенді де алдырды Алатаудан өйткен ол айтысының кемен керек 40 жыл көшімізді бастап жүрген жүгенді қолбасшыға теңеу керек қолбасшы да қартайып келе жатыр еңбегі талай жерде еленген еді айтыс деп сайтанмен де тіл табысып өрбасы талай жерде төмендеп еді екі ауыз Ермановтың сөзіменен небір байлар бермек нелер көмек жүген қазақ айтысына бас демеуші қиын кезде көрсеткен жедел көмек ақсақал қартайып деп аттап кетпей 40 жылғы еңбегін елеу керек бауыржан ағама да рахмет жебесе міне осылай жебеу керек қариямыз қашанғы қаржы іздейді дер кезінде берейік дереу көмек қолбасшының өзінде қолдау керек демеушінің өзінде демеу керек ай қамшы салдырмайтын сауырына айтыстың айналған көк дауылына ассалаумағалейкум сәлем бердім Рүстемдей тарбағатай тауылына шық берме шығай маймыл Шыңғыстаудың төрттілік мал толтырған бауырына мал соңына әкесін салып қойған қарамай қарлы боран жауынына ал өзі Алматыда шалқып жүреді сән қосып сайранымен сауығына жекен жетелеп алып келген жүген еді себеп боп жұлдызының жағуына айтыста да жүгеннің еңбегі зор талай мәрте бас жүлде алуына Алатау театрынан жұмыс берді мүмкіндік жасап алға дамуына әй бірақ бұл жалқаудың бірең еді тірліктің жоламайтын ауырына қиын дейді жұмысқа баруы қиын дейді телефон алуы жұмысқа бармаса да қақал дейді айлығын уақытылы салуына айлығы сәл кешіксе бухгалтердің төбесін ояды екен тағымына ауа райын бар тілегін орындайтын Алатау мұның алтын балығыма
осынша еркелете беретіндей бұл сонша Қазақстан алуыма. Ермановтың еркесі қалың қалай 80-дің келіп қалған жарымына. Есепсіз екі қадам баспайтұғын сөз берейін Рүстемдей бауырыма. Айлық үшін баратын Алатауға, байлық үшін баратын ауылына. Sabır et bir can bavrum sen endi. Ağzın doşak murnunda murja kılıp ot şaşuğa bolama sonça mendi. Men birak seni жақсы түсінемін. Depressiya жайлады барша әлемді. Киім кешек ұнмен бай қант қымбаттап, етті ғой едірдада сарсаң елді. Көп балалы әкенің біреу едім, асырайым деп арқ едім, арша болды. Байқаймын жүйкөң әбден жұқарған ау, айғай салып, сермедің сонша болды. Балдай татты тілі бар бозбал едім, балбыратып жіберген қанша жерді. Рим папасы секілді бүкірейіп, ерте шал болып қалыпсың шаршап енді. Сөздерім тұтасынан тұз татиды. Қашқыл қылып жолдадым барса әлемді. Қарағым шыныңды айтшы қарашайға, қан қоспай жүргеніңе қанша болды. Ау, болмады ма оң жаққа бір қарамау. Бұл бір жан сөйлегенде нұрланады ау. 30 жылдың ішінде сен сияқты жүгіңді жаңағыдай жырламады ау. Бұйырмады дегенің осы екен ғой, мақтаудың бір жолында тыңдамады ау. Ау, жерді тіреп астыңғы еріні де, көкті тіреп үстіңгі еріні де. Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің директоры тергеді мені міне. Несайым Ермановқа еркелесем, сен де сөйт кіріп алып сені міне. Орыс башы қыстауда малын көптеп, ол сені түспеді егініңе. Алатауға жұмысқа бармайды деп, бопсаның бара көрме жеңіліне. Қаратауда отырып қанып апсың, Алатауда сүретін өміріме. Скрити камера орнаттып қойғаннан саусың көз көлігіме. Өзімнің директорымыз айтып та, дәл бұлай жетпе бет жер жебіріме. Айдаладан біреуге байғайласа, адамның тиеді екен көңіліне. Бастық болсам, бастық бол заманғаса, ескі Қазақстанға оралмасай. Бюрократ бермеңде болмаңдарды бұйрық берген, Тоқаев тоқтамына қадам басай. Алатаудың тиіспей ақынына, Қаратауыңа өзімнің алаңдасай. Шымкенттіңше айтқанда бір жан бауырым шыриғаттың өзіңе көп алмасай. Ау қалдырмадың, жаңылмайсың нүктеден өтірденді, мынауың бұғалтырлық бітіргенде. Айлығында сұмдық деп байлығында барасап жариялайсың бүкіл жерге. Сен айтқандай жетіскен жағдайым жоқ, әзірше денсаулық бар шүкір менде. Театрда істейді деген әңгіме жақсы ғой тек сыртыңнан күпінгенге. Мәдениет саласының жалақысы жетпейді жыртығыңды бүтіндеуге. Жаңа ғана Талғат Мұхи жақсы айтты ғой, қосыла мен де сондай пікірлерге. Түкіргенге 15 штраф салып үкімет шығарды ғой үкімденде. Сен қызғанып отырған жалақымыз жетеді жетағыр ет түкіргенге ғай. Ау еңсеңді білім болса басады кім? Сондықтан ерте бастан жас ақылым. Деңгейін терең білім теңестірер әлемнің үсені мен асанының. Саусағы сүйел болып өлелгенше тарихтың таса жерін қашады кім? Өлкетану ілімін жетілдіріп, қайыр жандай төңкеріс жасады кім?
найзасын тастамайтын батыс елі ауқымды іс атқарып аса бүгін ардақтап жатқан халық армысыңдар, қаламын тастамаған Хасановын ай. Жүзім жарық болсын деп самаладай жүрегін жан біткеннің жараламай. Қайыржан ағам ата мәнді ғұмыр кешті, адамды ала қойдай алаламай. Қара төбе дегенде қайда жүрсе көңілі алып ұшқан шағаладай. Өнеге тәріп берді ұрпағына, өнерге үйір қылып баларадай. Әкім боп, министр боп сайланбай-ақ елменен қызмет еткен заман ағай. Пайдасы тиген елге тектілер бар, парламент пен сенатты жағаламай. Сондықтан қадырлаға қайрекеңді болмайды, қайраткерді бағаламай. Алысқа ұзамай-ақ ауылынан алашқа қызмет еткен ағалар ай. Ау жайықтың ізі қалған жағасында, іздесең жақсылардың табасында. Журналистің тойына шақырған соң, отырдым шаһар кітапханасында. Журналменен қопардым газеттерді, бір жағынан нанбайсың ба, нанасың ба? Соңғы кез жемқорлық көп жазылыпты, сіз тұратын Шымкент қаласында. Бармақ басты көз қысты көбейіпті, әсіресе ілім-білім саласында. Жеміспенен жидектің бәрі өседі, құнарлы оңтүстіктің даласында. Ал бірақ қандай жеміс өсіп жатыр бейгүнә балалардың санасында. Өзіңде бір мектептің директорын сөзіңнің оқып тұрсың шамасында. Балалардың ұясын базар қылсаң, мәңгелге мәңгүрт болып барасың ба? Сен маған тиіскенде мойындаймын, жұмысқа барам рас арасында. Параны партаға да жеткіздік деп, ал сен енді мойындай аласың ба? Ай көмеймей адал таза дара мектеп, түзеле бастамайды заман ептеп. Президент жолдауда айтып кетті, үкімет енді бұлай амал етпек. Мектеп салады екен сол ақшаға, парамен кім ұстаса қарабет боп. Директор мырза енді жеделдетіп, жоюға тырысыңдар параны ептеп. Одан сайын оқырып жүрмеңіз деп, ұстасам сап берем деп, жаңа мектеп ай. Чаға салам, парақор бұл қоғамның бар күнәсін дейсің бе Байтуовқа жаба салам. Қаратау дейтін өнер мектебі ғой, балалар оқиды онда қаратабан. Ұлттық өнер деп жүрген ұл мен қызды мен қалай өз пайдама жараталам. Керісінше ең соңғы тиынымды солардың қалтасына сала салам. Ал бірақ қоғамдағы жемқорлықты мен сенен де тарқатып тараталам. Ол рас қарапайым қарашелге бұл күнде бәрі бастық бәрі атаман. Мектеп бүгін бақшаға бала берсе, шығынға батып жатады әр атанаң. Бақша бүгін баланы туғанда да ақшаңды қағып алады бар атаған. Толғақтан да осы ұйым болып отыр деп барған аналарға бала табам. Врачқа да бермесең беретінін ауру боп шығады бала шаған. Жаңа туған сәбиді бұл өмірге параменен басады жаңа қадам. Сен пардаға енді ғана жетті дейсің, мен қалдасам одан да әр апарам. Бұл күнден жасталғамас жемқорлықтың атасы асып кетті он атадан. Басталып парламенттік палатадан, бітеді роддомдағы палатадан. Ай Рүстем, осыншама тулайсың ба? Сабырлық көптеу керек мұндайсында. Мен сені елдің жайын айтар десем, жыланың өз жайыңды жырлайсың ба? Жеті рет түкіргенге жетеді деп, айлығының аздығын ымдайсың ба? Баққаның екі ақ бала емес беді, тапқаныңды соған да бұлдайсың ба? Мен секілді көп болса бала шаған, шетінен бәрімізді қырмайсың ба? Көп балалы әкеден тиіскенше, бір жағынан көргеніңді қылмайсың ба? Әні боп ағасаған ақыл айтам, білмеймін ыңғайлы ма, ыңғайсыз ба? Жеті рет
Қалайсың бауыр? Ай, талайлар асалмаушы талғамыңнан. Бұл жолы топ еттің ғой ауға құрған. Өтірігің көп екен шындығыңнан, ақиқатың аз екен жалғаныңнан. Көрттілігіңді айтып тіз ете қап. Алдың ғой домбыранды қолғашындан. Ол сенің егініңе түсіп беттеп, жауабың осы болды сонда құрған. Зайытықта сен құсап ұрыспаған деп, түріңбе бастығыңа тәуба қылған. Әр сөзімен жекелеп жауап беріп, құрсауып салмақсың ба жан-жағыңнан. Бірақ сен әкең жайды түптемедің, жеріңіз осы болды сәл жаңылған. Малды айтып әкеңді айтпай кеткеніңде қорғайын дедім сенің толғауыңнан. Сенің әкең алаштың ақын еді, қазір қолы тимей жүр мал бағудан. Алпыстағы әкесі малға салып, мұның қолы тимей жүр сандалудан. Алтыныңның жетпесең қадіріне, пайда не алтын домбыра алғаныңнан. Сендерден қайыр-қайдай қартаясың, алтын балық кетеді қармағыңнан. Ән тама бермейді ғой таңдайыңнан, бал тама бермейді ғой бармағыңнан. Көнеден қағида болып келе жатқан мынадай сөз жетпес шалдарыңнан. Атаңа не жасасаң қартайғанда сол шығады деуші еді алдарыңнан. Қайыр-қайдай әкене қылғаныңның қайырының күте бер балдарыңнан. Ай, жемеген артында жеген алда, ал өнеріне толқыған терең арна. Рүстем оқымаған кітап бар ма, Рүстем ақтармаған сөре бар ма? Жұмысқа мұғалімдің қабылдап ет, ең алғаш қазу дейтін кемел орда. Ұстаздық ғұмырым қысқа болды, мұғалімді қиын деп ер адамға. Журналист болып радиоға кетіп қалды, жүрсін ағам бас еді себеп онда. Ол жерде де екі ай ғана жұмыс жасап, көп ұзамай шығыпсың сен одан да. Білмедім не бәлеңнің бар екенін, не қазуге сыймадың не каналға. Одан соң тамада болып тойға кеттің, қызмет көрсетем деп көп адамға. Ән айттың 2 жұлдыз жобасында, дегендей әнші болып келем алда. Кезінде көк шолақ деп ән шырқаған, кенетті шығармады сенен алла. Енді кеп театрда әртіс болсың, билет ап сені біреу көрем онда. Қос кеме ұстағанды білуші едік, сенің қолың тимеген кеме бар ма? Жас өрен ақындарға айтатыным, Рүстемнен өнер ал, өнер алма. Кешегі Ұлабайдың жерлеседің, не бір қызық болады-ау ел аламда. Апырай бір облыс бір аймақтан түрлі адам шығарады-ау шебер алла. Әр төбені бір қылғап не қыласың, берем десе бір жерден береді алла. Рүстем ел алдында шыныңды айтшы, сөзіңмен ісің сонша кере қарма. Сен осы жырламаған тема бар ма, сен осы былғамаған төбе бар ма? Ал інім мені аяқтан шалып жатыр, батысқа кеп алқымнан алып жатыр. Рүстем қайыртай болып шықтым мұнда, онсыз да әкемді жұрт танып жатыр. Әкеміздің малын болса бауырым бақташым бар, айлығын жүлдемізден алып жатыр. Әкеміз баласының малын емес, баласының баласын бағып жатыр. Немере бақтырамын, мен немере бақтырам тек әкемемен. Ол мектепте білім отын жағып жатыр. Әкені құрметтейтін батыс еді, Рүстемге қол соқпай нағып жатыр. Ау, көп кесіп жүрген жігіт абайтпа. Маған олай көзіңді абайтпа. Шашылған несібемді теріп жесем, айналайын ағайын ол айыппа. Жас күнде жанталасып іс қылмасаң, өмірде орнымызды табайық ба. Рүстем талай жұмыс істеген деп жариялап отырсын қалайыққа. Қаратауда директормын деп отырсын, ол жақтан да бір штат алайықта. Ақыры әңгіменің шеті шықты, сізді де бір төбе қып барайықта. Ау, жас кезде қарттың күйін шертпегейсің, ел танып атты мініп еттегейсің. Саясат
мамандығың Рүстем танушы болып кетпегейсің. Қайрекеңде атқарған талай жұмыс сен қалай маған қызмет етпе дейсің. Рүстемнің өмір жолын зерттеп алып, батысқа кеп алдымнан төкпелейсің. Салбыржан саған жақсы ақыл айтам, ақиқатқа несіне өкпелейсің. Қайыртайдың баласын зерттегенше Қайыржанда еліңді зерттегейсің. Ай уақыт-ай дөңгелегін зырылдатқан. Ертеңгі тарих болар бүгінгі ақтан. Ел жайлы айтпадым деп айтып тұрсың. Оны айтпасам түспейдім, жүгім батпан. Бала кезде ертегі көп оқып ем, оқиғасы құйқамды шымырлатқан. Сол бір кейіпкерлермен кездессем деп армандап таңым атып күнім батқан. Отоба осы күні сол кейіпкер секілді бізбен бірге тұрып жатқан. Базарын кер құлатты Кендебайдай сәт сайын баға сөзіп шұғылдатқан. Кредит жалғыз көзді дю секілді төлемеген байқұсты шырылдатқан. Теңгеміз салмағы жоқ қаңбақшалдай доллар көзі қалықтап зырлы қаққан. Жемқорлар көл тауысар секілді ғой, бірақ асап бюджеттің түбін қаққан. Интернет пері қызы Бекторыдай ақылдан адастырып жымын қаққан. Мыстан кемпір секілді кей блогер миыңды сыбыртқымен ұрып жатқан. Қарлығаштай қайырымды қазағымды сақтай көр айдақардай зұлым жаттан. Түбінде мұратыма жетем ау деп өмірін ертегідей сүріп жатқан. Ау дәуірлеп бір кездері даңқымдасты, кей сәтте дұшпан күліп қарқылдасты. Ойлы қырлы 30 жыл артта қалып талайыз таразыға тартылмақшы. Жаңа Қазақстанды жасақтауға жаңа күнге бет алдық жарқын жақсы. Кезінде кесіп айтқан ерлер болды, өмір сүру керек деп халқым жақсы. Әкештікті көрсетіп әлгілерге әттең ай деп шетелге әркім қашты. Әрине мен әспеттеп отырғам жоқ, Әбіләзов секілді жалтыр басты. Ғалымжан Жақияновтай ұлтшылерлер оқшауланып ағызды салқын жасты. Отанына керекті оғыландар ауып кеткен арқардай әр қырдасты. Сапалы тұлғаларды сапқа қоспай табыспен несібеміз артылмасты. Елден кеткен есепсіз ақшаларды үкімет қайтаруға талпынбақшы. Ең басты капитал ол адам деген мемлекет ұмытпасын шартын басты. Алдымен алтын күміс ақша емес, азаматтар қайтса екен алтын басты. Ау тұлпары бар қоғамның тағасы жоқ, сауыны бар бірақ та сабасы жоқ. Серкесінен айырылған қой секілді қоғамның қожыраған саласылы. Естрада тұрғанда есеңгіреп, ескендірде естияр ағасы жоқ. Әдебиетте қалғандай жетімшіреп, әбішпейін телегей данасы жоқ. Киноның да көгінен айғылап тұр, шәкендей тұмсаталан дарасы жоқ. Спортта бір аяғын сылтып басты, жақсылықтай шынайы жанашыр жоқ. Журналистиканың да жайы мәлім, шерқандай кесіп өтер арасы жоқ. Айтыстың ауылынан көзі тірі, алыстап кеткендердің қарасы көп. Сондықтан Рүстемнің негізінде біреуге күлетіндей шамасы жоқ. Өзімнің айтысымның осы күнде бір жаны бар болғанмен сарасы жоқ. Ал бір жан бауырым бетіңе басам мұны. Жырғылдың деп ренжіме жасандыны. Сара деген ақымыз бар еді ғой, бойына сыймайды оның асаулығы. Атыңды әкең бір жан деп қойған кезде салдардың ізінде дау басар мұны. Салбыржан Сарақынды іздеп барып, айтысқан асыл бермей асау жыры. Сен әлі сараны іздеп бір бармапсың, осы ғой мінезіңнің осалдығы. Сол сара әнші болып кетті қазір, қашанғы бір келер деп тосар мұны. Қашан көрсең ерегесі бұл, еркектермен жүресің ерегесіп, сахнадан көрсең де қашан мұны. Саралар айтысыңнан сырт айналса, бүгінгі бір жандардың осалдығы. Ай, бұл бір жан баяғыдай
Рүстем жасап отыр ағам емес. Біржанның сарасы жоқ деп отыр ғой, сахнаға байланған сабақ емес. Кеткендердің алдынан жарылқасын, оларсызда жағдайым жаман емес. Заманның келбетін бұл заманның көріп тұрсың, біреуді іздейді бұл заман емес. Саясатты түсінер жігітсің ғой, сарасы жоқ болып кеткен мен ақ емес. Ұзақ жауап беререн уақыт тапшы, қысқа жауаппен Біржан таспақшы. Сені де бір төбедеп барайын деп, Рүстем көңілімді жаспақшы. Қаратаудан сен штат сұрамаян, мәңгілік Алатаудан бақыт тапшы. Рахымжан Отарбайым ағамыздың сөздері көп еді ғой, жақсы. Үйрек жайлы білесің әңгімесін, білмесең кітабынан ашып тапшы. Сол үйрек құсап мынау Рүстемде қышыған жерін бізге қаспақшы. Алатауды бүлдіргені аз болғанда енді кеп Қаратауды саспақшы. Алағайын ұлымды жатсаң демеп, сіздерге айтылатын жоспар бөлек. Өткенде де келгенмін бұл аймаққа, Бауыржан ағам айтысқа қосқан дедім. Орда мен Жәнібектің жолын көрдім, топырақпен батпағы тастан көбеді. Осы Оралдан аттансаң Алатанға, Жәнібекке жеткенше ақшам келеді. Жылдам жүрсем жолының үзіледі, ол жолда қуған дөлет, қашқан дөлет. Тоқайып соның бәрін естіген-ау, жолдауына жол жайды қосқан демек. 95% жолды жөндейміз деп, сөзінде келтірді ғой асқан демек. Жолдауды қолдайық деп жата бермей, ертерек іске көшіп қоштау керек. Жаңа Қазақстан деп жатырмыз ғой, енді осы әңгімені растау керек. Жаңарудың жолдарын Қазақстан, батыстың жолдарынан бастау керек. Жауапты басшылар бар, әр басшыдан жүздеген қосшылар бар. Осы жолы халықтан ұялыңдар, көңілден жойылсын көңілдегі бос күмәндар. Батпаққа енді тағы тығып кетпей, нәтиже шығарыңдар есті жандар. Жолдауды тыңдап отқан жол бикелер, мына сөзді жақсылап естіп аңдар. Қасымның тұсында да қап кетпесін, Есім ханнан қап қойған ескі жолдар. Қаһарман ұл-қызыңды қайратты қып, жаратқан сені батыр аймақ қылып. Қайыржан Қасановтай тұлғаларың қолындағы қаламын сайлап тұрып, өлкеңнің әрбір тасын сыр тарқатқан, қалдырған кейінгіге айғақ қылып. Қаншама құнды кітап жазды, кеше мен келешекті байлап тұрып. Енді міне ұл-қызы есін алып, ас берді, айтыс берді, жайнап тұрып. Айтыс бермек түгілі біреулері жүріп, айтысқан әкесіне қой бақтырып. Жасасын байұлының балалары, атасын ардақтайтын қаймақ қылып. Бабасынан батырлық дарығасын, баласы да жатыр ғой байрақ тігіп. Әлі күнге жүрміз ғой кіші жүзің, әлемге сен арқылы аймақ қылып. Осымен жайық жүрді қошаман бол, кетейік орнымыздан жайлап тұрып. Оралымның барында ойнап күндеп, бұрынғылар айтыпты тойлап тұрып. Шынында бүкіл қазақ жүре берсін, Оралының барында ойнап күліп. Кездессек батыс жақта нәсіп деген, шаппа-шаптың суағын шашып берем. Бағана бұлғадым деп айтып едім, қателескен шығар деп қашып келем. Ендіге бүйрек құсап састықпа деп. Айналыстың грязный кәсіппенен. Ұстаздар сұлу-сұлу сөйлеуші еді. Мен сені сұлулыққа ғашық демім. Мынауың бір нервный директор ғой, жұмыс сұраған адамға сасық деген. Бұл жерде ұстаз көп деген ойымыз бар. Ұлы тойда көрінген бойыңыз бар. Білімнің де атасы ұстаздық қой, бір жерден шыққан біздің ойымыз бар. Ұстаздар бұл ұлы той құтты болсын.
Қайрекеңмен асласқан тойымыз бар. Ұстаздың алдын көрген қазақ болса, ұстаздарға қол соғып қойыңыздар. Хасаным өмір сүрді мол бейнетпен, және де ләззат алды сол бейнеттен. 75-тен асқанда көз жұмыпты, абырой ақ жүзбенен зор зейнетпен. 80-ге келсе шіркін жақсы еді ғой, той жасап сырнайлатқан кермейлеткен. Бірақ та бұл дүниеде ерлер бар ғой, 80-ді 50-ге келмей кеткен. Халқысыз қызмет етіп туған жерге, өмір сүрді кеңпейіл кең көйлекпен. Bir жағынан Хасан бақытты ғой, соғыс болады дегенге сенбей кеткен. 3 жылда есімде Елорданың 2 рет ауысқанын көрмей кеткен. Өмірдің тартысы мен соғысы көп, таусылмайтын мұнысы онысы көп. Меніңше бөрік киген әр жігіттің мемлекетке парыз бен борышы көп. Ұл қызын қазақы қып тәрбиелеп, керек болса кештейтін ел үшін от. Қайыржан қарапайым ғұмыр кешті, қара төбе қозғалмас қонысы боп. 5 ұлын ұлтшыл қылып тәрбиелеп, руханиятта әлінше болысы бет. Бүгінгі ақжағалы ағаларға бұл жағынан Бұқараның сөгісі көп. Отанға қызмет етіп жүргенменен отбасына өтетін сөзісі жоқ. Баласымен тілдесіп басқа тілде, дәстүр салтта жіберген кемісі көп. Қазаққа қандай қайыр ондайлардан, жапырағы бар болғанмен жемісі жоқ. Қошқар баққан қойшыдай адам көп қой, өрісі бар болғанмен қозысы жоқ. Айналайын қоралым, белді елді қоштасам тілектің айтып тәуірін. Тағы да кеп тұрамыз жалғаса думан сауығын. Батыр елім аман бол, ақын елім аман бол, көтерген жүктің ауырын. Жақсы көрем сендерді, Орал деген секілді, өзімнің туған ауылым. Алтын домбыра бергенсің, алтын келінде бергенсің. Құдаларын сыйлайтын, құдан бой деп сыйлайтын, құрметтеймін өзіңдей құбыла жақтың қауымын. Ал ендеше тоқтайын, құрғасын енді сауырын. 20 жылдан соң ағайын жаудырып жырдың жауынын. 100 жас тойына келейік атамыздың осындай. Соқтырып сөздің дауылын, аман есен сол тойда, аман есен сол тойда. Ел аман боп, біздерде жолығайық бір жан бауыр. Жақсы, рахмет. Рүстем Қайыртаев, Біржан Байтуов.